Саламатсыздар құрметті оқушылар, 573 сеп, 8 сынып, алгебра атамыра баспасы. 4 сын шығарып көрейік. X минус 1, көбейтілген X минус 2, X плюс 2, 3 дәрежесі, көбейтілген X квадрат. Бөлшектің бөлімінде x minus 1 x plus 1 және x minus 3 4 дәрежесі. Үлкен не тең нөл. Енді бізде бөлшектің бөлімі болғандықтан және бөлшектің бөлімі айнымалы болғандықтан мүмкін мәндер жиыны бізде бөлшектің бөлімі нөлге теңесіп керек. Енді осы жердің түбірлерін табатын болсақ, әжеде көрініп тұр, жақсы болғандықтан көп кіші жіктеліп тұр. X тең болмау керек, мұнда біз бірді қойсақ, нөлге айналады. Мұнда минус бірді қойсақ, мұнда үшті қойсақ. Демек үшке тең болмау керек. Енді бізді әрі осы бөлшектің бөлінің түбірлері болады, нөлге айналдырады. Енді бөлшектің алымының түбірлерін табайық. Бөлшектің алымын жазатын болсам. Нөлге теңестіріп, мұнда да көрініп тұр бірінші түбіріміз. Бірінші түбіріміз бізде 1-ге тең, екінші түбіріміз бізде 2-ге тең, үшінші түбіріміз, мына жерге минус 2-ні қойсақ, нөлге айналады. Және мұнда нөлді қойсақ, көбейтінде нөлге айналады. Демек осындай төрт түбір бар. Осы нүктелерді сан өсінде белгілейік. Бірінші осы сандардың ішінен ең кішісін алайын, ең кішісі минус 2. Және бізде теңсіздігіміз қатаң емес. Ойымыз және мына жақта қарап мүмкін мәндер жиынына кіреді екен демек ойымыз. Келесі бізде минус 2-ден кейін минус 1 бар екен. Минус 1-ді белгілейік. Және бұны боямаймыз. Өйткені бұл біздің мүмкін мәндер жиынына кірмейді. Бөлшектің бөлімі нөлге айналып кетеді. Келесі санымыз бізде 0. 0-ді белгілейік және 0 бөлшектің алымының түбірі. Мүмкін мәндер жиынына кіреді. Бұны бояймыз. 0. Және келесі бізде 1. 1-ді белгілейік. Және 1 бізде мүмкін мәндер жиынына кірмейді, сондықтан боямаймыз. Келесі санымыз бізде 2. 2 біздің бөлшектің мүмкін мәндер жиынына кіреді. Демек бұны бояймыз, жаңа теңсіздігіміз қатаң болғандықтан. Және бізде 3 қалды. 3-ті белгілейік. Және ол бөлшектің бөлімін нөлге айналдырады. Сондықтан боямаймыз. Сонда бізде мынандай 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 аралық шықты. Әр аралықта таңбаларды анықтайық. Енді бізде минус 2-нің сол жағының кез келген санды алып, мынау өрнекке қояйық. X-тің орнына минус 3-ті қойсақ минус болады. Минус, нақты минус болады, өйткені тақ дәреже. Әр қашанда 10 болады, демек 3 рет минус, минус болады. Енді бөлшектің бөлім көрек, минус болады, минус, әр қашанда плюс болады. 2 минус плюсті береді, минусті плюске бөлсек, минусті береді, таңбасы минус болады, демек. Минус 2 мен минус 1-нің арасын көрек, минус 1,5 десек, минус, минус, плюс болып кетеді.
2 минус плюс болып кетеді. Бөлшектің алымы плюс кетеді болды. Минус бөліп 0,5 қойсақ минус. Мынақта минус болады. Минус минус плюс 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 көбесек плюс болады демек. Минус 1 мен 0-дің арасында бізде минус 0,5. Минус, минус. Ne ekiyor? Plus bu. Eki minus plus de veredi. Ne yağımız minus. Ne yağım var? Plus. Plus de minus kıyasık. Minus demek. Kelesi. 0 ve 1'nin arası. 0 bütün 15. Minus, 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 minus. Plus de veredi. Minus de veredi. Demek bu yerimizde minus boladı. Bir men ekin arası 1,5 koysak. Plus, minus, plus, minus de veret demek. Kelesin de 2 men 3'ün arası bizde. 2 men 3'ün arasında 2,5. Bərliq yerdə plus boladı. Plus. Yəni 3-dün oğun canını kez gelgen. 4, 5, 6 sanlarına qoysaq, buna yerdə x ülken. Demek bərliq yerdə plus çayın deyibdir. Plus boladı. Yəni bizgə ülken netin. Demek bizdə plus aralıqlar da alamız. Aralıklarda yani cevabını yazayık. Cevabı bizde plus minus 2'den x tiste tek jakşa boladı. Minus 2 boyalgan minus 1'ge deyin boyalmağın jene 1 bu jene mına jerde 0'te alımız gerek ikkene bizden bölşektin alımın tuvalı nazirge 0 koysak, bölşektin bölümün 0 kaynalı. Yani 0'lı kez gelgen sanga bölsek, 0 çıkadı. Yani bizden kışın eten boğandıktan biz 0 kaynalatın mənimden 0. 0'lı de alımız gerek demek cevabına. 0'lı özünü alamız. Yani 1 bu 0'den keyin 2 men 3. 2 boyalı tıkı jakşa. 2'den 3 kedin. Yani 1 bu 3'den a. Plus çeksiz kedin. O sarılıkların bir bu cevabı oladı. Tındağandarınızı rahmet, sağ olunuzdur.